Assalamu alaikum. Hanımızın görüşleri. Bugün 26 fevral 2023 yıl. Maşın bazarda aylandık. Video 2 bölüm. Tamam sonra batkallar. Videonun 2. bölümde çıkardı. 2. bölümde çıkardı. Her bazar ayı tamam. Tamam sür dediler. 1. bölümde körün. 2. bölümde kütün. 2. bölüm 1. günü. Tüste çıkaramız. Her türlü maşınlardan sürdük. Matiz sonra batkallar. Matizlerim var. 1. bölümde yok maşınlar. 2. bölümde var. Koldan gelince benden türkü hareket ettik. Hem bir maşın aldı nesil etsin onda. Biz bir cevabı basladık. Mineki dostlar, aslımızda neticine patalık. Kimge üstünde şıdamla neticine patalık edek varsa tümündeki telefon nömerleri haberlasın. Biz sizge üstünde sapalı neticine patalıklardan kurup biremiz. Elbette Renurbo'nun adından gelse 10%'lik skitkimiz var. O yüzden adresimizi bilirsiniz. Kelip sütüp sizden minik görseniz de olalı. Так 21-ci il 28000 yürgən deyim. Adas qaray ver. 28000 yürgən. Avtomat. Şikol polik metan 4-cü pakleni. Metan var, adres var. Панировка. Раска? Родной. Родной. Бахасы қанша? 170. Projet айтылады. Автокредит нақ. Автокредитпен нақ. Так 21 жыл 28 мың жүрген. 122. 170 айтамыз, келісеміз. Келісеміз. Аха, автокредитпен нақ. Телефон 90 90лық 576 576 75 75 83. 83. Сөйлесіп көрересі. 83 не? 22. 22-ші жыл. Метан қойылған. 18 мың жүрген бе? 18 мың жүрген, бұл да автомат. Бағасы қанша? 160 айтамыз. 160 миллион айтылып отырды. Чистый родной. Автокредит нақ. Автокредит нақ. Телефон? 90-нан. 90-лық? 576. 576? 75. 75? 83. 83. Сөйлесіп көріп өрсен, Nexia 3 автомат. 2018 Spark. Жүрген қанша болды? 69 мың жүрді. Каскі қандай? Каскі жоқ. Таптаза ма? Таптаза. Каскі таза дейді. Метан бар, я? Метаны бар. 69 мың бопты пробегі. Родной шиқолдармен тұрыпты. Қосымша не бар басқа? Медикар? Медикар бар. Медикар бар. Метаны бар. Қанша бақасы? 102 айтамыз келісіп береді. 102 айтамыз дейді, келісім бар. Нақ автокредит. Аха, телефон? 90. 90-лық? 705. 705. 28-98. 28-98. Так, 2019 Spark Optima Plus. Қадагреп седина. Фарқы сода. Фарқы сода, плюс ана нелер қызады. Лобойлар. Лобойлар қызады. Рул көжіне болады. Рул көжіне болады. Так, майтон бұрынғы ғой мынау? 19 майтон, иә? Лаубой қызады. Лаубой қызады. Сөйтіп мынау ақ болады. Задневик, сөйтіп электрический болады задневик. Қолмен бұрып отырмайды да, электрический. Аха. Так, бұл ақ болады дейді, парқы сонда. Туман жанып жүреді. Не, мынандай электрический болады да, бұда. Мхм. Яқтан басқарамыз. Так, подогрев сидине. Лавбойды қалай қыздырамыз? Бағасы қанша бұның? 114. Метан қойылған ба? Метан қойылған. Метан қойылған. 114 айтамыз. 50 пробег. 50 мың ба? 50 мың болды. 50 мың болды пробегі. Вариант? Автокредит нақ. Автокредитпен нақ. Телефон? 99. 99-дан? 319. 319. 59-30. 59-30. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, Largus сұрап отқандарға міне 2020 жыл. Largus Cross. Мотор қандай? Vesta мотор. Vesta мотор. Қанша жүрді машин? 203 мың жүрді. Vesta мотор дейді, 203 мың жүрген. Не? 7 орлық. Метан 4-ші поколение ме? Метан астында дейді қане. Көрейік. 30-лық 3 баллон екен. Краскасы қандай?
Kraska taza. Pargoflarımız var. Parktroniklerimiz de var. Kraska taza da var. Ne de Largus soru vallarda. Kaç yurt dedik? 203.000 yurdu. Bakas kaç? 180 milyon aitladı. Kelsemiz. Annemle sizden gelir yok mu? Yok. Garanti maşını ya. Hı-hı. Nişelerde kelse alamız? 170'ken nakka. Nakka 170'ken biteri ya. Telefonu açıyorum. 99'dan? 456. 56. 56? 92. Hani Largus sorgular söylesi göre veresler. Alo. 2014. Metallic renkli Spark'tan görüyoruz. Vossen. Diskilerimiz basılgan eken. Kraskı kanday eken? Kraskı yok. Taza mı? Kraskı taza. Parktroniklerimiz, zadni kameralarımız. Kraskı taza deyip atıp da. Kaç yürüdü? 105.700 yürüdü. Açılmadı o motor onda ya? Yok motor. Metan bar. Metan bar. Metanı bar. İkinci pozisyon. İkinci pozisyon. Metanı bar. Tak medikar. Video registrator bar. Kanca bakası? 85 aitladı. Gelsin misin daha lezi? Variantlar var mı? Yok variantlar çok. Variant çok tek nak bu kadar. Hayır maşını? 60'lık nök sürüyen. Telefonu açıyorum. 99'dan 595 52-23 söylesi göre göre sarı. Tak Gentra 2018 yürgen kança buldu? 54.000 yürüdü. Balonlarım şahsı. Kraskı? 10 krelde var. 10 krelde? Aldın da mı artın da mı? Aldı. Ne oldu? Bardeva var. Bardeva так. Мындай салон көрсө жакшы. Метаны бар. Канча айтып отурсуз? 140. 140 миллион айтылды. Канча жүрдү дедик? 54. 54 миң жүрдү. Вариантлар бар мы? Variant so aktif. Aktif ettin nakka ya. Tak, kayık maşını? Ne üstü? Telefonu açıyorum. 99. 99'dan? 173. 173. 91. 91. Söylesip görebilirsiniz. 2013 Spark. Kraska hayırlarında var. Ne yakta var gene? Fırsat. Türk kütken o maşın be. Mayda şimdi. Kışlıkan şeylerimiz var. Birağımızda da. Tört өткөн го капталдан чамалы я. Так. 150 000 жүргөн дедиңизби? Ооба. 150 000 пробег. Экинчи позиция. Не бар кошумча? Артыкча ИСАТ жок, метаныбыз бар. Так, шак коюлган экен. Алда тип берген жер бар экен. Мотор калай? Өзбек мотор. Өзбек мотор жаңа жаксызмы? Ашылмады ма? Канча айтасыз бакасын? 75. 75 айтабыз, келисебиз. Дөөргө болот ма? Тек накка я. Карасатын мондай вариантлар? Жок, кайыр машина? Нөкстүкү. Телефон? 90. 90лык. 700'дин өзү. 700. 2930. 2930. Сөйлөсүп көрө бересиңер. 2016. Бүгүн кудай калса Sparklerden көплөп түшүп атырбыз. Краска кандай эмин? Жок. Заднебек не болду? Дароза тийди заднебекке. Так, ашмасы. Катарда тамыз. Дароза деген кыйт кой бул жерде. Так, не бар? Метан бар. Чехол полидер бар. Басчаклар таза го, я? Так, таза деп отурду. 2016. Kaça yürüdü? 215. 215 mi yürüdü? Kaça ayıtası bakarsın? 85 ayıtamız. 85 ayıtamız. Gelsemiz? Gelsemiz. Doğurgan ne? Doğurgan. Aptakreditke? Aptakreditke. Ötkizemiz aptakreditke. Başka almastıratın ne kadın? Yok. Nakbayan aptakredit.
Kayırın başına? Onrat. Onrat. Telefonunuzu açıyorum. 99'dan. 156. 156. 8133. 8133. Söylesi göre veresiler. 2020 автомат. Родной. Родной, полный родной дейді. Жүрген қанша дедіңіз? 53. 53 мың жүрген. 53 мың жүрген. Мягкий баллонлар басылған. Төртеуі. Краска таза. Автоматынан көрсетеміз. Дағалесе. Метан 4-ші поколение. Евро 4 метанымыз бар. Мен салон жағдайларым жақсы. Қанша бақасы? 158 миллион келісім. 158 миллион айтылып отырды, келісім бар дейді. Нақ автокредит. Аха. Телефон? Телефон 90. 90. 592 10 10. 592 10 10. Салават деп қойласыз. Spark 2017 жыл. Бұл краскасы қандай? Родной ма? Краска родной дейді. Жүргені? 100 мыңнан өтті. Метаны бар. Екінші позиция. Так, родной шихоллары. Метаны бар дейді. 100 мыңнан өтіп жатыр. Пробег. Бүгін Спарктың әр түрінің түсіруге әрекет еттік жылы. Көнесінен, тазасынан. Бағасы қанша? 98 кесіп береміз. 98. Автокредит шығады. Автокредит шығады. 2017 емес пе? 4 жылға дейін шығады. Аха. 4 жылға алсам болады. Басланғышта қаншада кететін шамалап? 18-19 кетіп қалады. 18-19 20-ға жетпейді одан қалайсыз, иә? Ха, жетпейді одан. Так, бітетін жерін айтасыз ба? Келісіп береміз. Келісеміз. 98-дің қайтым бар. 98-дің қайтым бар. Келісеміз одан қалайсыз. Телефон жаңа ғой, иә? Ха, 90-592-10. Қызықсаңыз, хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Кеше болды. Сатылды ма, 3 сом болды? 40 миллион болды ма? Жылы? 11. 11. 80 мың? 80 мың жүргенде ме? 40 миллионға кетті. 2011 жыл. 20 жыл. Nexia 3. Металлигінен көреміз. Краск полный ма? Полный таза ғой. Аха. 4 мекки балон басылған. Евро 4 метан. Родной шихоллары. Так, қосымша. Метаннан басқа еш зат жоқ, иә? Краски полный таза деп алыпты. Талик. Қанша айтасыз? 135 айтылады. Келісім бар, құда қалесе. Варианттар қандай болады? Автокредит пен нақ, иә? Қараспаймыз, алмастырмаймыз. Ондай жоқ. Телефон? Телефоны 90-лық 424 94-14. Қайырың машина? Қожелдікі. Қожелдің машина. Сөйлесіп көре бересіздер. Nexia 1 сұрап жатқандарға міне тауарларынан көрсетеміз. 2006 жыл. Бір қатар істетілген ғой, иә? Иә. Родной ма? О, родной дейді. Неге Nexia 1-дің тауарынан көремін деген? Донс 1.5. Так, бұйықтарымыз жағылған екен. Метан бар. Краска қандай енді оның? Краска ғана кірелі қасында Гравотекс бар болған. Аа. Так, краска ма бүйелерде? Астында. Мияқта ма? Полирук болған бар қатар, иә? Полирук болған. Метан бар. Рұқсатнама бар ма Танирукке? Рұқсатнамасы бар ма? Танирукның рұқсатнамасы бар. Пробег істей ме? 174 мың болды. Мотор ашылмаған. Так. Балонлар мысам таза. Машинаның көрінісі жақсы. Қанша дейсіз бағасын? 75 миллион айтамыз дейді. Келісеміз. Договорға алмастыратын шере спонсор болады договорға. Планша болмайды. Қайырлы машин? Қожелі машин. Телефонды ашыйорым. 99-дан. 134. 87-00. Сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2015. Nexia 2. Донс 1.6.
Betamız bar. Tak. Yaklar jaksı mı? Sitilgen beya. Kraskısı kanday bunun? Kraskısı kreldi var. Nada mı? Kreldi bar. Kança jürdü? 290 mın jürdü. 290 mın jürgen. Astoy. Kança diz? 75 айтылады. Доғырға бар ма жоқ па? 75 мың айтылады. Келісім бар. Біздің төліп көтсе болады, автокредиттің. Қанша берсе төліп көтуге болады? 60 беру керек пе? Қанша қалады? Неше жыл қалады? 7-8 ай. 7-8 ай қалады ма? Қайырған машин? Бұл жерде телефон? 90-лық? 003 06 87 төлөсүп көрө бересиңер. Матис сорап аткандарга 2017 жыл. Балонларыбыз таза. Мекке балонлар басылган. Краскасы кандай? Краска порогто бар тек бир жакта. Ар жагында ма? Так, бул тарапта порогунда краска бар экен. Не болду? Бар деп атып кеттиме? Турбага дубал мына жерде болгон. Турбаға тиіп кеткен жер бар. Басқа жақ таза. Басқа жақ таза. Қанша жүрді? 73 мың жүрді. Метанымыз бар. 73 мың жүрген. Метанымыз бар. Пионер магнитофондарымыз қойылған екен. Сұқыл поликлерімді сақсалған. Колонкалар бар. Машинаның көрінісілері жақсы. Қанша дейсіз? 72 айтылады. Пул жетпесе автокредитам шығады. Автокредитам шығады, пул жетпесе. Қаншадан шығады екен оған? 50 күнге көрек шыға ма? 45-50 шығады. 45-50 миллион шығады. Автокредит дейді. 60 шығады, кемінде 60. Анық па? Анық, анық, 100%. Аха. Так, бұл жақта 60 миллионнан шығады деп отырды. Нақты келісім деп береміз ғой, құдай қаласа. 60 миллион шығады. Қайырмасын. Телефон жатыр. 99. 99'dan? 317. 317. 8115. 8115. Söylesin kura görürsünler. 2018. Avtomat koy ya. Mekanika. Mekanika mı? Tak. 18. Kraskı? Taza. Taza. Şirgen kaçı oldu? 27. Ayt. Bilsin mi? 38. 38, 57 dedi. 57. Kraskı tazda. 57 mi jürgen? Konrad'ın maşını. Kaçı bakası? 38 beremiz. 38 bitetini mi? Az biz kestirin giremiz. 5 kev ola mı? Yok. 7 olsa ola ne? Al, jupılap jüresek ne var? 6 ola da. 6 ola mı? 5 kala ver? Yok. Bir aytabay ver. Так, 108 айтамыз дейді. 1-2 миллион қайтымы бар. Қоңыраттың машина. Жұмысқа мінген. Жұмысқа мінген дейді. Телефон? Бензинде. Бензинде ме? Метан жоқ. Метан жоқ. 91-лік. 91-ден 382. 382. 80-84. 80-84. Сөйлесіп көре бересіздер. 2015. Nexia 2. Донс 1.6. Краска қандай екен бұның? Тек капотта бар. Тек капотта ма? Не болды, бірақ түсіп кетті ме? Гаражға. Гаражға түскен, иә? Бірақ кірелді де бар емес пе? Кірел майда шүйделер бар. Майда шүйделер бар, иә? Қанша жүрді? 1-2 200 болды. Аха. Так, 200 болды. Метан бар. Пробег 200 мың. Бақасы қанша оның? 75-ті айтып отырмыз дейді. Балонларымыз таза екен. Вариант қандай? Тек наққа ма? Доғырға жоқ қой, а? Қайырдың машын? Нөкістің машын. Нөкістің. Телефонды айтып жіберем. 93-тен. 93? 707. 707. 81.
81 72 сөйлесіп көре бересіз. Так, 2019 Вентра. 56 мың жүрген бе? 56 мың жүрген дейді. 2019 жыл. Так. Машин пропанда екен. Пропанда. 56 мың жүрген 2019 қанша деп отыр? 160 миллион келісім бар. Нақ автокредит де? Автокредит тұрып қалады ма? Иә, шығады. Шығады, автокредиттен құтылады, иә. Аха. Байрақты автокредитпен нақ телефон? 367-367-00-59 сөйлесіп көре бересіз. 2019 Spark автомат дейді. 70 мың жүрген бе? 70 мың жүрген. Краска қандай? Майда жүде краска бар. Удар подар болмады ғой, ә? Майда жүде краскасы бар. 70 мың жүрген. Автомат. Так. Ішкі көріністеріміз. Метан бар. Метан бар. Задний камераларымыз қойылған екен. Так, баллон неше? 16 ма? 15 пе? Қандай болды бұл варианты? 20 миллион берсе, 4 жылға. Так, 20 миллион берсе, 4 жылға? 3 миллион 300-ден келеді. Не, доғырған машын сұрап отқаларға, 20 миллионға Spark-ты алсаңыз болады екен. Қайыр машын? Қоңырат. Қоңырат. Телефон? 93. 93-тен? 244. 80-09. Міне қызықсаңыз хабарласып сөйлесіп көресіздер. Базарда көп доғырған машын сұраса бермейді. Міне қолдан келгенше барын түсіріп өтуге әрекет еттім. Так, Жентраның тазасынан сұрап отқандарға міне 22-ші жыл октябрь айында келген. Жүрген қанша болды дедіңіз? 200 километрден, иә? Так, 200 километрден өткен. Майтон жоқ көлі. Родной сиқыллары. Подогрев сиденья. Машин салоннан қалай келген болса солай тұрыпты. Бензинде метан қойылмады. 200 километрден өтіп отырыпты. Так, ағы реңінен 22. Қанша бағасы? 175 айтамыз. 175 миллион айтылады. Келісім бар. Автокредит нақ? Бола береді. Бола береді. Басқа алмастыратын? Жоқ. Ондай жоқ, иә? Нақ пенен автокредит. Телефон? Номерін айтшы ба? 88-ден 655 68-86 екінші номерден мені жіберіп қайсың? 88 787 68-86 сөйлесіп көре бересіздер, Жентраның тазасынан көремін дегендер.